Қайырлы таң, қайырлы таң, қазақ елі. Жарнамадан кейін оралдық. Бүгінгі біздің жалпы тақырыбымыз қарызға той жасау қаншалықты дұрыс. Иә, Рика телеарнасын қосып, бізді көріп отырған барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Жалпы біз бүгін той туралы айтып жатырмыз. Ал бүгін бізге студиямызға келген қонақтарымыз бар. Ендеше таныстырып өтейін. Әли той орталығының ұйымдастырушысы Анель Нугумова, және де осы орталықтың координаторлары Әйгерім Әбжан және Әсем Амирханова. Сәлеметсіздер ме, студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте тамаша. Енді қазақтың тойы бітпесін деген сөзді жиі сіздер айтатын шығарсыздар. Иә, осы Әли той орталығы туралы бізге қысқаша айтып берсеңіздер. Барлықтарыңызға қайырлы таң дейміз. Ең басында бұл жалпы орталық қалай ашылған, орталық болып ашылғанына жалпы өзім жалпы той саласында жүргеніме 10 жылдан астам уақыт өтті. Негізгі мамандығым мұғалім. Мен өзім бұл салада жаңа келін түсірем, қыз ұзатып жүрдім, кейін жаңа клиенттер дейді ол көбейіп, сұраныстарға ие болғаннан кейін бір жағынан жаңа осы нені саланы өзіме ұнағаннан кейін жалпы жаңа ұйымдастырушылықты әрмен қарай алып кеттім. Міне бұл орталықтың ашылғанына 2 жылдай уақыт өтті, заңды түрде ашылып, халыққа қызмет жасап жатырмыз. Ол орталықтың аты Али деп аталады, бұл өзімнің кіші ұлымның атына қойған едім. Енді басқа орталықтар мен кішкене ерекше болып тұрсын деп. Сондықтан ертеңгі күні мүмкін сол балам алып кетер, жолын жалғастырып кетер деген ниетпен осылай Али деп қойғанмын. Аллаға шүкір, осы 2 жылдың ішінде өзіміздің тобымыз, ұжымымыз, үлкен ұжымымыз бар. Мына жерде Әйгерім, Әсем деген көмекші қыздарым отыр. Сол әрбір қуанышта басы қасында болатын осы қыздарым. Енді жалпы қазақ енді қашаннан бері бар жиған терген тойға шашқан халық қой, енді өзі қанымызға біткен қасиет. Сондықтан тойсыз енді өмірімізді елестету ол мүмкін емес деп ойлаймын. Сондықтан бізде қуаныштымыз әрбір қазақтың шаңырағындағы қуанышпен бөлісіп жүргенімізге, батасын алып жатқанымызға, солардың алғысын алып жатқанымызға. Сондықтан енді ол біздің жұмысымыз деуге де болады. Енді сіздің мамандығыңыз мұғалім. Неге осы той саласына бет бұрдыңыз? Енді той саласына бет бұрғанда бұл біріншіден ең баста бұл жалпы той саласына келуімнің себебі қыз ұзату, келін түсіріп жүру енді қазіргі байқараусын онсыз той өтпейді ғой. Мен сол ең басында тойға шығарда сол қайын сіңілімді ұзатудан бастағанмын. Ең басында содан халық көріп оларға ұнағаннан кейін олар маған жәймен деп тапсырыс бере бастады. Міне осыдан басталды. Қыз ұзатып, келін түсіріп, енді бұл сала сол келін түсіріп жүргеніме, қыз ұзатып жүргеніме 10 жылдың көлемінде болып қалды. Енді сіздің жолыңызды берсін, сізге ұқсасын деп көпшілігі сондай сұраныспен тапсырысты қабылдап жатыр. Ал, жалпы сізге қоңырау шалған кезде, менің қызымды кім ұзатады, келінді кім түсіреді деген секілді қызықты осындай бір сұрақтар қойыла ма? Әрине, міндетті түрде ол ең бірінші сол тақырыпта бастамас бұрын жаңа кейде айтады, сізге жаңағы бір сұрақ қойсам сіз ренжімейсіз бе? Жоқ, қоя беріңіз десем, сіздің жаңағы өмір жолыңыз қалай, енді тұрмыстағы адамсыз ба, енді ажыраспаған болса жақсы болар еді. Енді қазір білесіз ғой, қазақ халқы ырымшыл халықпыз. Сол келінді жаңа дұрыс адам алып шықса екен, соның жолын берсе екен деп. Аллаға шүкір, отбасы құрғаныма 18 жыл болды, 3 балам бар. Әрине маған ұқсасын деп жатса, енді ол қуантады кімді болса да. Енді қазір бұл салада жүргендер қазір көптеп қыздар да қазір кездесіп жатыр. Сондықтан міндетті түрде енді олардың сұрауы бойынша шығарып жатқан қызымызды, болмаса келінімізді жаңа отбасы құрған, жолы дұрыс адам болғанын қалайды. Қазіргі таңда міне осыған сұраныс өте көп. Жалпы әрбір қазақтың тойы бір ерекше өтеді, және де әрбір қазақ өзінің тойын ерекше өткізгенді қалайды. Қазіргі таңда тіпті той орталығына меніңше көп секілді Ақтөбе қаламызда. Ал жалпы сіздердің ерекшеліктеріңіз қандай? Енді мен айтып өтейін, әр қазақ баласы өзінің өміріндегі ең жақсы қуанышын, ерекше күнін жоғары деңгейде өткізгенді қалайды.
естен кетпейтіндей бір сондай болса екен деп. Содан не істейді олар? Олар біздер сияқты эвент агенттіктеріне жүгінеді. Неліктен? Себебі олар енді бірінші рет той жасап жатыр, көп нәрсені біле бермейді, уақыты да жетпейді, мүмкін оның тәжірибесі де аздау болуы мүмкін. Сондықтан біздер сияқты эвент агенттіктеріне жүгінеді. Себебі ол күн ол шаршамау керек. Міндетті түрде енді келген қонағын жақсы көңіл күймен қарсы алу керек, келіп отырған қонағына жаңа тойының ең жоғарғы дәрежеде өткенін қалайды. Сондықтан біздер сияқты эвент агенттіктеріне жүгінеді. Енді біз басқа агенттіктермен салыстыратын болсақ, енді әр агент өзінше жұмыс жасайды. Енді мен айтайын, біздегі агенттік қарапайым халыққа арналған деп айтуыма болады. Неге дейсіз ғой? Себебі бағасы өте қолжетімді. Біздерде бір қатып қалған бір баға жоқ. Ол халықтың жағдайына қарап отырып, өзінің қалаған қызметіне жаңағы жеңілдіктер жасап, бірнеше қызмет түрін алып кетсе, соған байланысты жеңілдіктер жасап, жаңағы келіп тұрған адамның көңілінен шығуға тырысамыз. Және егер ол көңілінен шықса, ол келесі қуанышында бізге береді. Ол ондай қазір болып та жатыр. Бір рет той жасағандар тағы да хабарласып, тағы да өздерінің қуаныштарымен бөлісу үшін біздің агенттікке келіп, қайтадан қызмет түрлерін алады. Жалпы, мен бір сұрақ қоя кетейін. Яғни орталықтан бөлек, жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз негізі қарызға той жасау болып есептелінеді. Жалпы соған сіздің көзқарасыңыз қандай? Қарызға той жасаған дұрыс па? Қарызға той жасау, кредит алып жасау. Жалпы, айта өтек, мысалы, 10 той, 10 тойдың ішінде қанша той қарызға, яғни несиеге жасалынады? 10 тойдың ішінде мен айтайын, сөздің шыны керек, несиеге той жасамайтын адам кемде-кем десе де болады. Себебі, мейрамхананың өзі адам басына жоқ дегенде 10 мыңнан төмендемесе. Оның мейрамхананың қызметі бар, мейрамхананың ішіндегі әртүрлі жаңағы қызмет түрлері бар. Жаңағы оформление дейді, жастардың сүретін орындары, фотозона деп жатамыз. Ішіндегі жаңағы барлық фото, видео деген сияқты, аппаратура, жалпы соның барлығын бір сөзбен айтқанда, енді өте қыруар ақша керек. Яғни 10 тойдың ішінде барлығы дерлік сонда кредитке жасайтын болып тұрмын. Айтпай ақ қояйын, оның бір жетеуі мүмкін жасар кредитке, қалғаны мүмкін қалталы азаматтар болса, оларға жеңіл болса керек. 10 тойдың ішінде жетеуі несиеге жасайды. Себебі біз өзіміз сол салада жүргеннен кейін айтатындары барлығы да, мен онсыз да жаңа тойым, мейрамханам бар, лимузинім бар, тағы да тағысын құдалығым бар, оларға беретін жаңағы сый-сияпаттарымыз бар. Себебі қазір заманда баяғыда емес, қызмет түрлері өте көбейіп кетті. Өте көбейіп кетті. Той бастарыңыздың өзі қанша тұрады. Сондықтан міндетті түрде несиеге ол той жасайтыны ол айдан анық. Сондықтан он тойдың ішіндегі сол 6-7-і жаңағы кредит несиеге той жасайтын айды. Тапсырыс берушілердің арасында шет елдің тойларына еліктеп жасағысы келетіндер бар ма? Мысалы, мен интернет желісінде жақында оқыдым, яғни дастархансыз, яғни фуршет дейді ғой, шет елдікте тек солай жасаған, және де бұл интернет желісінде осы той үлкен талқыға түсті. Жоқ, әзірге ондай сұранысқа ие болып жатырған тойларды көрмедім. Біз қазақ дастарханымызды кейіннен жайып, қонағымызды төріне шақырып, бар жиған терген шашқан халықпыз. Сондықтан жаңа шетелдікінде етіп, дастарханды жасап, солай қарсы алатын әзірге мен оны ондай бөйелерін кездестірмедім. Мүмкін енді болашақта мүмкін соған келерміз. Дәл қазір енді себебі біреудің жалғыз жаңағы тұңғышы үйленіп жатады. Осы уақытқа дейін енді осы қуанышты күттік қой. Ағайын туманың басын қосып, бар жиған терген осы балаға шашам деп, сондықтан әзірге ондай. Енді жаңа Нұржан екеуміз бір талқыға түстік. Тойды қыста жасаған дұрыс па, әлде жазда ма деген секілді, осы сұраққа бізге жауап берсеңіз. Қыздардың ойын білейікші, әгер. Иә, қыздардың ойын білейік. Әрине, қыста деп ойлаймын, себебі көп ресторандарда осы январь-февраль мертвый сезон деп айтады ғой.
сол себепті сол енді көбінесе ресторан емес жалғыз бүкіл нелерде соған не болады. Ал сіздердің қызмет түрлеріне бір қандай да бір жеңілдіктер беріле ма қыс мезгілінде? Қазіргі таңда барлығым жеңілдікті жақсы көреміз ғой, ол жасырын емес. Енді қыс айларында жалпы өз басып қыс айларында өзім негізі қыс айында тұрмыс құрған адаммын. Сонда жалпы айтады ғой, қыс айындағы болған неке берік болады дейді. Ол шын шығар деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден қыс айында жасаған той өте үнемді болады. Неге дейсіз, жалпы 3 миллион деп қойсақ, жаз айында болатын тойды қысқа шегеретін болсақ, сіз миллионға үнемдейсіз оны. Неге? Себебі барлық жалпы той саласында емес, барлық қызмет орындарда, жалпы сауда орындары болсын, жеңілдіктер көп деп жүреді. Ал жалпы қандай қызмет түрлеріне көп қаражат жұмсалады? Атап айтайықшы, бір 5 қызмет түрін айтайықшы. Мейрамхана. Және де мына фото, видео, жаңағы альбом, енді жастардың ең негізгі солар ғой, енді басты кейіпкер болғаннан кейін онсыз елестету мүмкін емес қазіргі таңда, иә. Үшінші асаба жақсы болса, оған міндетті түрде төлейсіңіз. Мақты қаржы қалап тұрсаңыз, мейрамхана енді ол екі бастан. Той көліктері олар да бір талай қаржалады. Сый сияпаттарыңыз құдаларға беретін екі жаққа, енді онсыз тағы болмайды, өзіңіз білесіз. Иә, құрметті көрермендер, көріп отырғандарыңыздай Анель ханым айтып отыр, яғни бір той жасау үшін кем дегенде 3 миллион қаражатты талап етеді деп. Сол себепті де алдын ала тойды жасамас бұрын сіздің қаражатыңыз 3 миллион теңге болуы керек. Иә, жалпы қазақта той ол жақ немесе қыз жақ деп бөлінеді. Ал қазіргі таңда, яғни кезінде қарап отырсақ, қыз жақтың тойы ұяңдау, сәл бәсеңдеу түрде өтетін. Қазіргі таңда, қазіргі таңда не себепті осы қыз ұзату барлығы дүркіретіріп жасалып жатыр? Кейде болады, ұлдың тойынан да асып кетеді. Мен көрдім ондай тойды өзім, сол себепті. Енді ол асып кетуі себебі, егер қалтасы көтеріп тұрса, әрине неге жасамасқа. Ол мүмкін жалғыз қызы болуы мүмкін, ұясынан ұшырып жатырған, сол жиған терген, соған жинап отырған болса керек. Екіншіден енді бәсекелестік деген бар ғой. Қазір интернет желісі өте қазір қатты дамыған. Бір-бірінің тойынан асып кету керек бар ойынша. Енді қара отырған қанша көрермені бар, соларды қызықтыру мақсатында жалпы деп ойлаймын. А негізі қыздың тойы, ұлдың тойына қарағанда кішкене болуы керек деп ойлайсыз. Иә, біздің қыздарымыздың тойы қандай? Қыз ұзатуларыңыз қалай болған, қайлайтын едіңіздер? Әсем ханым, сізден сұрайықшы. Мен қыз ұзату тойым тоже өзім апайыма сүйенер едім, көмек сұрар едім. Мен де өзім қыз ұзату тойымды ресторанда кәдімгідей той орталығын жалдап, бишілер ұлдың тойынан тоже кем қалдырмай өткізер едім. Енді бір сұрақ, тойда көбінесе жіберілетін қателіктер? Тойда білмедім. Ондай кездеспеді ғой? Біздің орталықтан. Ондай кездескен жоқ. Жалпы енді Анель ханым, бүгін бізде тақырып қарызға той жасаған дұрыс па? Дұрыс па, бұрыс па? Қарызға той жасау мен үшін дұрыс емес. Дұрыс емес. Яғни қаражатың жетпеді ма, кішігірім? Кішігірім. Өзіңнің жағдайыңыз? Әсіресе қыз жаққа дүркіретіп той жасаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Үйде ақпатасын алып, ағайын туман басын қосып, солай жасап жатса да жеткілікті. Енді бүгін біздің студиямызға келіп, осындай керемет сұхбат бергендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Осы сіздердің той орталықтарыңыздың жұмысы тек өрлей берсін деген тілек білдіреміз. Ал құрметті көрермендер, бізде қонақта болған Али той орталығының ұйымдастырушысы Анель Нугумова, және де осы орталықтың координаторлары Әйгерім Әбжан, және де Әсем Амирханова. Олардың ойынша қарызға той жасаған дұрыс емес. Ал бізде тағы да бір қонағымыз студияда болады, оның да ойын білеміз, сондықтан да экраннан алыстамаңыздар.